Коронавирус індетінің таралуына жол бермеу мақсатында жүргізіліп жатқан рейд жұмыстары қаламызда жалғасуда. Кезекті тексеріс базарларда жалғасты. Мониторингтік топ өкілдері санитарлық нормалардың сақталуына ондағы қызметкерлердің бетперде тағып арақашықтықты ұстануларына баса мән берді. 4-ші мобильді топ өкілдері ауыл береке базарына атпасын бұрды. Карантин режимі бойынша саудагерлерге түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Бірақ баршаға ортақ ережені елеп жатқандар шамалы. Кейбір сатушылар маска тақпаса, енді бір жерлерде санитазерлер атымен жоқ. Бұл мәселе бойынша базар әкімшілігіне түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Бізде қолдан келгенше бәріне маска кигіздіріп жатырық. Енді халық қой, келін кетім адам көп, мысалы. Мың жарым адам сауда істесе, ауылдан келім кетім адамдар бар, баратада да балалар тұр, теплозармен тексеріп, маскілерін қадағылап, жоқ адамы кигізіп тұр. Мұнда карантин талаптары толығымен сақталып жатыр деуге ауыз бармайды. Сатып алушылар арасында әлеуметтік қашықтықтың сақталмауынан кезектің пайда болуын байқадық. Сондай-ақ кіреберісте маскасыз кіруге болмайды деген жазу тұрғанымен оған мән беріп, назар аударып жатқан сатушылар да келушілерде жоқтың қасы. Топ өкілдері болса, мұндай тексерістер тұрақты түрде жүргізілетінін, алдағы уақытта сақтық шараларын естен шығармауды ескертті. Біздің басты мақсатымыз халыққа өздерінің сақтық шараларын сақтау, маскілерін тағып жүру. Сонымен қатар осы карантиндік шектеулерге баса назар аударту. Бұл акция, бұл рейдтік жұмыстар өз бастауын бастаған болатын. Бұлардың барлықтары әлі де күнге дейін күніге жалғасын табуда. Бұл тек қана автобустарда, мейрамханаларда және де адам көп шоғырланатын жерлердің барлықтарына қала әкімдігі тарапынан барлығын қамтуға тырысып жатырмыз. Адам көп шоғырланатын қоғамдық орындардың қатарында базарлар да бар. Сондықтан онда санитарлық талаптарды сақтау аса маңызды болып табылады. Диана Орынбасар, Еламан Жоракул, Балнур Беркбай, 7-7 News.